Нұрлан Әлімжан, әнші, актер, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Серпер жастар сыйлығының иегері. Менің әкем, әркімнің, енді біріншіден әркімнің әкесі анасы өзіне ыстық, өзіне ақылды болып көрінеді. Әркімнің сүйген өзіне сұлу деген сияқты, әркімнің ата-анасы өзіне сұлу, өзіне ақылды, дана болып. Ең ғажайып, ең қасиетті адам соғып көрінеді. Дәл солай маған да өзімнің ата-анам сондай ұғым. Мен алыстан көмір іздемеймін. Ол қасымда. Сен балаңның қандай болғанын қаласаң, өзің сондай ма? Ол кісі өзі спортпен айналысты. Спорттан асқанда әрине мен әкең болғасын, папа бол, немен айналыспасын деп қыстырылып спортына кірісіп кетіп, өзімді білгенімше бүйтем, сөйтіп отырып күліп үйретеді, бірдемен үйретеді, сөйтіп ана әкеңнің спорттағы жаңа жетістіктері жұғады балаға. Оны тыңдап отырасың, тамашадан әкең үнемі сөйлеп жаңағы шешендік, көсемдік әңгімелерін, баяғы қазақтың жыр дастандарын бәрін айтып отырады, қызығасың. Сосын папа, сен бұл не нәрсе, бұл қайдан оқыдың? Ай балам, мынаны оқи қойшы, осыны оқысаң осындай боласың. Сонда еліктеушіліктерден адамның болмысы қалыптасады екен. Сөйтіп еліктеушіліктен жаңағы сөз өнері, мәдениет, өнерге деген барлық мен содан қалыптасты деп ойлаймын. Соның өзі бір айғағы, өзім қазіргі кезде де мысалы мен ұлым Нұрмұхаммед, оған мен енді айтамын, балам Нұрмұхаммед, сен сабағыңды жақсы оқы, спортпен айналыс, жігіттің сұлтаны бол, әдемі жүр, таза жүр, бойыңды жамандықтан аулақ сақта болам. Жақсы ма, сен өскенде президент боласың Құдай қаласа деп әдей. Енді мотивация ғой балаға, сіңіріп сондай ойына, сен сондай боласың Құдай қаласа, түсіндің бе деп. Жоқ, мен президент болмаймын дейді. Неге болмайсың? Жоқ, мен болмаймын. Кім боласың? Мен Нұрлан Әлімжанов болам дейді. Сен айтамын, Нұрлан Әлімжанов деген ол мамандық емес қой ол. Сен кәдімгі үлкен бір спортсмен бол, немесе бір қазірден таңда сен соған тырыс, сол жақты бас. Жоқ бап, мен ешкім болмаймын, мен Нұрлан Әлімжанов боламын дейді. Болды, оның қатық болғаны сол. Мені көмір тұтады мысалға, не істеймін бәрін істейді менің ұлым мысалға. Үнемі әкемнің айтып отыратын сөзі, Алланы ұмытпа дейді. Екінші айтатын әкемнің сөзі, үнемі сабыр дейді. Балам, қандай жағдайда болмасын сабыр. Сабыр, сабыр, сабыр. Сабыр түбі сары алтын. Және айтатын тағы бір сөзі, есірме дейді. Есіңде болсын. Есірме, есірме, есірме дейді. Есір оп-оңай ғой. Екінің бірі есіріп кетті. Біреуді байлықпен сынап көр, есіріп кетуі мүмкін. Біреуді билік, мансап бер, есіріп кетуі мүмкін. Бұны енді әкемнің әкесі, марқұм атам Тақан Тақтауихан, жаңағы шын аты Тақтауихан, Тақан дейміз, соғыс ардагері. Тақан атам папам айтып отырады екен жаңағы сол сөздерді. Нені? Есірме деп. Есірме, есірме, есірме деп. Соны қойшы папа, немене мен есіріп, мен не істедім деп папам сол кезді күледі, мен сөйтіп айтатынмын деп. Сабыр, сабыр деп, енді мен осы сабыр, бұдан қарықтық не сабыр ұстаймын, сабырлымын ғой деп ойлайды. Сөйтсем сабыр деген ол тағы да тереңде екен ғой. Жай ғана ауызбен айту емес, соны шын мәнінде бүкіл санаңмен, тіліңмен, болмысыңмен түсіну екен ғой деген сияқты. Хикмет қой ол да мысалы. Енді Алланың 99 есімінің енді көркемесінің бірі Әл-Сабур мысалы. 99-шысы жаңағы, біріншісі енді Әл-Рахман, Әл-Рахим болса, ол енді 99-шысы ең соңғысы сабыр. Қаншама хәкім, Рахман, Рахим, әділ аттарды атап келеді, бүйтіп қарасаңыз сабыр. Соның барлық сол көркемес, ауыл көркемесінің бәрі қарасақ, сол 99 есімді біз егер жатқа білсек, және сол 99 есім егер адамның бойында болатын болса, ол идеалды адам ғой мысалға. Бірақ адам оның бәрін меңгере алмайды. Ал енді осының бәрін бойын жинаған, әрине кім ол? Аллада. Барлығы Аллада. 99 есім бе? Қай сипатта болмасын, Аллада бар. Сондықтан да жаңа Алла мінсіз дейтін сол ғой. Тек қана Алла мінсіз, адамда мін бәрінде бар. Адамда бәрінде пендешілігі бар. Анам менің өте мейірімді. Өте мейірімді, аузын ашса жүрегі көрінетін алтын адам. Мен өзім есімде көзім ашқалы жалпы біздің үйде қонақ үзілмейтін. Үнемі қонақ кейді мамама, жаным ашитын шын бетім. Түн, күн, түн ұйқы көрмей, бір келсе бір кетіп жататын. Бала кезімізден солай жаңағы үйге Ғафу Қайырбеков ағамыз, жаңағы Әзілқан Нұршайықов деген ағаларымыз, қаншамамыз, Тұрсынбек Кәкішев ағаларымыз,
Үлкен Сәкен Жүнісов, Ерік Асқар, марқұм қаншама жаңағы атақты ақын жазушылар, қоғам қайраткерлері біз ауылда тұрдық. Жаңағы Көкшетау, қазіргі енді Ақмола облысы, Еңбекшілер ауданы, Кеңашшы совхозында. Сол ауылда жаңағы балабақшадан бастап 8 сыныпқа дейін сол ауылда өстім. Сол кезде үнемі үзілмейтін қонақ. Кейін Көкшетау көшті, Көкшетауда да сол жаңағы театр әртістері жаңағы ағаларымыз, апаларымыз үнемі жаңағы спектакль талқылайды, келеді. Әкемнің қалжыңы, оларды бауыртады, сол үнемі ай әлия. Етас ана бауыр келеді. Етас анағам келеді. Солардың ортасында отырып, соған жаңағы талай-талай дүниелер мен бойыма сіңді. Осы күнге дейінгі қаншама істеген еңбектері, ол кісілердің барлығы, бәрі-бәрі сол қарасам, анам айтады, балапаным, сен үшін ғой бәрі дейді. Сондықтан да оны мен ата-анама, мен өмір бойы қарыздармын. Анаңды Меккеге арқалап апарсаң да сен қарызыңнан, парызыңнан құтылмайсың дейді ғой. Бүкіл өн бойым мен сезінем. Шын мәнінде біз құтыла алмайтынымызға, ешқашанда ата-ананың алдындағы біздің балалық қарызымыз. Ата-ананың алдында ол парыз, және парыз мейлінше көп болу керек. Мейлінше жоғары деңгейде, мейлінше шынайы, жүректен жүрекке, көңілден көңілге жететіндей болу керек деп ойлаймын. Бүгінгі таңда көбін енді ата-анамның көңілін аулап, сол кісілердің қолын жылы суға малып, бірінші орынға мен ата-анамның тілегін қоямын шынымды айтсам. Барлығынан, кім болсын, о болсын, бірінші келемін. Әкемнен, анашым, әкешім, айтыңыздаршы, сіздерге не керек, қандай керек? Бірінші сол кісілердіңіз. Одан кейін барып мен өзімнің жағдайым. Одан кейін балалар, ары қарай қоғам, достар, туысқан деген сияқты. Бірінші орын алады сол кісілердің тілегі. Сол кісілерге қолайлы жер болса, мен сол жерге көшем. Сол кісілерге қолайлы адам болса, арысам. Қолайсыз ол кісілерге тутыртатын адам болса, мен оны да үсіп өйткені. Ата-анамның бірінші мен разылығын сол кісілердің батасын алып келді өмірде. Өйткені мен білемін, ата-ананың разылығымен ғана сенің бағың жанады. Ата-ананың разылығымен сен өсесің, өркендейсің, көгересің. Ата-анаңа не істесең, ол сенің алдыңнан шығады. 86-87 жылдары, мысалға, әкемнің Алматы шаһарында дүркіреп тұрған шақтар. Орда біз асар 30 жас, жаңағы міне-міне деп пәтер аламыз деп тұрған кез. Анам 12-ші больницада қызмет жасайды. Әкем Жазушылар одағының мүшесі, Жұлдыз жаңа журналында істейді. Ол кездегі жазушылардың гонорары деген сұмдық екен, мысалы әкемнің айтуы бойынша. Қаншама абырой, ана жердегі бүйтіп тұрған, соның барлығын тастап, сол Алматыдан Көкшетау қаласы емес, Көкшетаудың қасындағы аудан жаңағы степняк деген жер бар кішкене. Ол да емес, тіпті кішігірім, ана жерде 200 ба 100 адам тұрады енді. Енді Кеңашшы деген ауыл кішкентай. Сол ауылға бірақ нәрсе үшін бәрін тастап, әкем, мамам айтып, анам айтып, анам бәріміз келдік жүреміз. Яғни ол әжем, әкемнің анасы ауырып қалды сырқаттан, біз барғаннан кейін 5-6 ай анам күтті, өз қолымен келіндік парызын атқарып аттандырды. Енді анасы қайтыс болғаннан кейін әкесі енді мен атам жалғыз қалды. Қыздар көбі күйеуге шығып кеткеннен жалғыз қалды, соны әкемді жалғыз қалдырмаймын. Ол кісі енді Алматыға бармайды, қалаға, ауыл қиырының кісі, соғыс ардагері, батыр адам. Сол атама бола бүкіл жұмысын, өзінің карьерасын, бәрін-бәрін ысырып бүкіл жауып, бірден ауылға келдік те, ауылда кішігірім жаңағы мынандай тамнан соғылған үйге кіріп тұрды. Сөйтіп, мысалға әкем сол, бірақ ауылда тұрып, әкеме мен ойлаймын, ол бірінші жағынан ата-ананың батасын алды, сауабын алды. Анам келіндік парызын атқарып, ата-әжесін қолын жылу ұстамай, ол кісінің батасын алды. Одан кейін әкемнің шығармашылығында ол ауыл тіпті оң септігін тигізді. Сол қазіргі әкемнің қазір том-том кітаптары, әңгімелері өте қызықты, өте шынайы, қарапайым тілмен жазылған, қарапайым қазақтың жаны, қаны бар да. Оның бәрі мен де өзім ойлаймын, егер де әкем сол кезде Алматыда ендігі тұра берген кезде әкем қазір қандай болар еді. Мен анам айтам, анашым, сен өмірдің көп қиыншылығын көрдің. Анашым, сен қазір бақытты болуға лайықты адамсың. Ең бақытты болуға. Сен өмірдің бүкіл жақсылығын сен көруің керек, мама деймін.
Өйткені ағадал жар, балаға деген маған деген бүкіл мейірімі және атенесіне деген құрметі мен көз алдында өзім көрдім, қалай тәрбиелеп. Атам бір белгісіз жаман аурумен ауырды. Ол аурудың сырын көп білмей кетті, бірақ дегенмен де анам өзінің әкесіне қарағандай қарады. Шын, бір жыл, бір жарым жыл ма күтті. Ой құлыншағым деп пенсиясынан береді атам. Ой құлыншағым деп мен анамды келін деп немесе әлия деп атамайды. Көбіне құлыншағым дейді. Үй құлыншағым, сол үй құлыншағым деп еркелетеді. Оның бір отырғанда атам кәдім үлкен-үлкен бір самаурын емес, бір екі самаурын шай ішеді. Өз масқара шай құрылады. Терлеп отырып, бір ішкенде сон 2-2.5 сағат отырады. Анамның аяғы үйіп қалады. Күнде, күнде сол шай ішеді. Таңғы шайда, түскі шайда, кешкі шайда сол ұзақ ішеді. Сол шай бере-бере сол кезде басқа біреу болса, өзіңіз ішіңізші деп бүйтіп, мысалы қазіргі болса басқа ғой. Кім шыдайды 2.5 сағат бойы шай беріп? Күнде. Бұлайдың күтті күнде, күнде. Шай береді. Сонымен атаммен бірге әңгімелесіп отырады. Қалжың араласып, сосын ата кеттік базарға барып келейік. Ата кеттік продукт өтті. Ана баяшқа ол шығармашылық адам. Біз бөгет жасамай-ақ қой. Ол жазуын жазып отыр, ойын бөлмейді. Анам керемет күтті ол кісіні. Өзін кішкен құлыншағым деп осы сол қайтыс болған күні күтсе, ауырған кезде бір өзінің баласы сияқты, өзі жуындырып, өзі реттеп шайын бәрін ана. Бір енді оны айтпай-ақ қояйын қазір. Ол бір қиыны ауыр, бірақ соның барлығын анам өзі күтті. Еш нәрседен жеркенбей, барлығын өзі түгел-түгел 24 сағат қасында. Кетерде үлкен сондай бір қимастықпен жылап сөйтіп жарып сал. Сол кезде кетерінде құлыншағым айналайын. Маған қандай жақсылық істедің? Бәрі алдыңнан келсін осы жақсылықтың бәрі. Балаң қызығыңды көрсет, ұрпақтарың осы. Екі дүниенің бақытын, екі дүниенің жақсылығын Алла саған нәсіп етсін. Батамды бердім деп, әумин деп, сол кетер кезінде батасын берді. Соны әкем әлі күнге дейін анамды сол үшін құрметтейді. Менің серігімсің сен, менің тірегімсің өмір бойы, менің қиын қыстау кезімдегі мені қолдаған, менің қасымда табылған адам сенсің. Ата-анамды өстіп бағып күтіп мәпелеген сенсің деп әлі күнге дейін менің әкем байқаймын кейде бір өзінің әкесіне, анасына қараған сияқты бір сондай сағынышпен қарап, анамды әлі күнге еркелетеді. Құрмет дейді, көні ол махаббат деген не ол мысалға? Өтеді кетеді, жастық шақ, отбасы, жарайды, там екеуі ғана бөлініп тұрып алды мысалы. Ал мен қазір кезде байқаймын ол әкемнің анасы, менің анама деген құрметі кезінде сол өзінің ата-анасын күткендіктен өте жоғары құрмет деп айтады. Өйткені тек қана әкем емес, әкемнің туған апасы, сұлу шаш тәте, тағы да ағайын туысқан бауырлар бәрі сол үшін қатты. Ой, Әлия, Әлия келініміз, мықты ғой, Әлия келініміз деген. Ой, кезінде ата-анамызды күтті ғой, ой, қонақ жай ғой деп, ешкімге қабақ шытпайды деп. Сол жаңағы бір туысқандардың арасында осы әкем жағында сондай бір үлкен бір құрметке әлі күнге дейін келе жатқан жайы бар. Қазіргі кезде ондай кем деген бар ғой, жоқ демейміз, бар ауыл аймақтарда жақсы келіндер бар, отымен кіріп күлімен шығып карьерасында, дүние басқасында. Ең басты мүдде ол күйеуінің разылығын алады. Күйеуінің разылығын ол қалай? Ол ата-анасының разылығы арқылы. Үлгі тұтар адамым менің қасымда, әкем, анам. Үнемі ол кісілерден мен күш қуат аламын. Бір апта қазіргі кезде мысалға бір үйде тұрамыз, бірге мысалға мен бөлек тұру, мысалға ондай мен мүлдем ойымнан кіріп шықпайды, менде қорқыныш билейді. Ондай болғым келмейді. Мен өмір бойы ата-анаммен бірге болуым керек. Ата-ананы тірісінде сыйлау керек, қадірін білу керек. Қолыңнан келсе соларды разы қылу керек, жақсылығыңды аямау керек. Өзің ғана қыдырып, өзің ғана ішіп жеп, өзің ғана халявляйым деп достарыңмен ішіп шашқан болмайды. Ата-ана ол сенің қуатың, ол сенің қазынаң, байлығың, берекең, ұйытқың, осы үйдегі сенің ақсақалдарың да сол ақшалық таналарың.